Уайымдамаңдар. Жылан шаққан жағдайда ешқандай асықпаймыз. Шаққан жерді, міне, осы жерден шақты, қан жүріп кетпес үшін мына жақтан нықтап ұстап аламыз. Сол кезде қан. Скорый! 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 Е, босай тезірек, әлі жүрсің ғой ыбылжып. Өй, бақыра бермеші, жай сөйлеші. Туалетке кіріп алайық қазір. Өлә, қандай туалет? Сағат 1-ге жазып қойдым ғой ана шаштаразға. Тезірек баршы, сол жақта кіресің. Асықтырасың ғой. Бол тезірек. Бопты, иә. Жындық екен ғой. Қалай, інім, амансыңдар? Ассалаумағалейкум, кіріңіз. Туалетке кіріп шыға салайын. А, Е? болды, болды, кіре беріңіз. Рахмет. Ей, інім. Ей, ұят болады қазір, қоя тұр. Тірлігім бітіріп алайын, інім. Ей, інім. Опа. Тыныштық па, не болып қалды? Кешірші, інім. Кешір, інім. Уф, үйде екен ғой. О, шеш. Позор ай. Мынау жуып алайын барып. Не болып қалды? Қара бет болды, інім. Кешір, кешір. Log in one chop. Let's see it, buddy. Че там, кеттік па? Ей, родной, Айдана жалғыз қыз баласы ғой, еркектермен артта қысылып отпай ақ қойсын да, алдына отырғызайық та. Е, артта мен ғана ғой. Жоқ, сонда да ғой, қыз баласы ғой, кішкене сыйласаңдаршы, ыңғайсыз ғой. Айдан, алдына отырып ала сал, мен артқа отырамын. Кән, қыздарға қараймыз бір. Родной, яркісін кішкене көтересің ғой. И астыдан алсайшы қыздарды ұзын қылып. Берші, әке. Гауһар, сәл былай тұрыңдаршы таудың видімен. Аха, күліңдерші екеуің, сәл былай нені шығарып, иә. Әдемі, әдемі, әдемі. Жүріңдер дальше, былай түсіріп берейін, ар жақта бұлақ бар. Бұларға вообще телефон ұстатпау керек. Родной, қыздар отырсын да кішкене, таңнан бері жүгіріп жүр ғой, тамақ істеп ары бері. Айка, келіңдерші, отырыңдаршы, бір мезгіл демалыңдаршы, тастаңдаршы, пожалуйста. Бар, жеге тасқа отыратындаршы ар жаққа. Келсеңдерші, отырып бір демалып алыңдаршы, тастаңдаршы, қыздар. Родной, заттарың сосын таситын едіңдер ғой, бірінші қыздардікін тасып жібермедік па? Айдан, тиіспей ақ қойыңдар, мен өзім таси салам, жылы жерге машинаға кіріп отыра берсеңдерші. Өздеріңді ғана ойламай кішкене. Айдана, сіздерге отыра берсеңдерші, қазір тапсырыс беріледі ғой. Қуасың ба, қыз бала ғой. Қыздар кондерден су құрып арқаларың ыстап қалады, лучше менің орныма отырыңдар, мен сол жаққа отыра салайын. Біз ауырсақ аузымыз йодпен шайып қойып жүре береміз ғой. Қызықсың, қарындасың жоқ па енді? Кім басым ауырып жатыр деген жаңа? Айдостың машинасының артында қара сумкам бар, ішінде аналген, темпалген, кетанов барлығы бар. Мен тауға дәрі алып келмесем, бәрін қырылып қалады екенсіңдер ғой, барып ішіп алыңдар. Мә, қайсысың боссың да, біреуің тамақтың астына қарай тұрыңдаршы. Сен қайда кеттің? Ана Айдана волейбол ойнап жатып аяғын қайырып алыпты ше, қалаға скорыймен тез тез апарып алып келемін ше. Біреуін қарай тұрыңдаршы, өтініш. Или астын өшіріп кете салайыншы, сендерге вообще сенім жоқ. Болды, жылама, бәрі нормально. Қайсысың Айсұлуға қорқынышты әңгіме айтып берген? Естерің дұрыс па, бұның жүрегі ауырады ғой, қазір өліп қалса не істейсіңдер? Ойнап айттық қой мен. Ойнап айттық қой дейді ғой. Судорога бар бұның, ойнамаңдар бұнымен. Болды, жылама, болды. Балдар, спиртной алмаймыз деп келістік қой, не енді мынау? Е, қойшы, ешкім ішіп жатқан жоқ қой, мынайын. Ешкім Макс, қоясыз, осы жерден қоясыз, перегарың иісінен демала алмай қалып жатырық қой. Бір хабарландыру айта салайыншы бәріңе ше. Мына гитараны подругам папасынан әрең сұрап алдым да, қазір тартып, таласып сындырып қоймаңдаршы, иә. Алдын домбырасын сындырып қойғанмын, и так тарта аласың ба сен? Тарта аламын ғой. Кән? Все, болды. Гитараны Абзал ғана ұстайды, Абзал тартады. Ешқайсың алмаңдаршы басқа. Жігіттер, бір нәрсе айта салайыншы. Жоғары жаққа шығып кетпеңдерші, тау жаққа, иә. Қыздар жүр, осы жақта жүре беріңдерші, иә. Немене, бізді шығақ та тауға қарай. Жоқ, осы жерде кішкене тұрып, 5-10 минуттан кейін түседі қыздардың барлығы, хорошо? Бізді фотоға Макс, қыздар жүр деймін, қыздар жүр. Неге түсінбей кеттің? Не понял. Жека, қалайсың? Жақсы, Макс, неге қайда кетіп баратсың, не? Ничего, встреча одноклассников биыл 25 жыл болды ғой, соны отырысып біраз. Ё-моё, сенен сұрайын деп едім сол. Сен не бір жыл қалған кезде 10 класста басқа мектепке ауысып кеттің, жын сияқты. Бізбен оқып бітірмедің бе? Братан, біздің класс мал еді ғой. Қалай Не мал? то что класс, бүкіл мектеппен бірге мал еді ғой, ана директордың өзі ешак еді ғой. Братан, Ой, өйтіп айтпа, бәрі жақсы, сүйіп сүйкімді болатын. Қайдағы мал? Міне, винетка как раз апаратқан балдарға көрсетуге. Міне, қара. Мал ғой бәрі, міне, директор ешак. Қарасай, Қой, түрлерін. бәрі сүйіп сүйкімді, әп әдемі, қарасай бәріміз. Мә, қандай күшті класс бол. Міне, сен де әп әдемісің ғой. Е, сен ладно ол, сен білесің ба, қазір бәрі қалай өтеліп кеткен, жағдайын жасап алған, қазір бәрі бастық болып отыр бәр жерде. По городу зеленый цвет бізде. Сенің қазір одноклассник ің явно олай емес на. А біз мықты болып отырмыз қазір, мықты болып. Үйім шыл вообще. Точно ма? Точно, қазір мықты болып отыр бізде. Бекер кетіп қалдым біздің мектептен. Бірақ бір жыл енді сол ғой енді. Мә. Мә, қалайсың, не? Әп әдемі болып кеткенсің ғой. Қалайсың? Жайлап жат, не жаңалық? Тып тыныш, қай жақтан кетсің? Ана жақтан. Ассалаумағалейкум, ана, ба, красавчик болып кеткенсің ғой, ана, ба. Ассалаумағалейкум, ана, ба, әп әдемі болып кеткенсің ғой, не жаңалық? Не хабар, брат? Қай жақтан кетсің? Амансың. Шатасып кеткен сияқты. Ассалаумағалейкум, ана, қалай жағдай? Әп әдемі болып кеткенсің ғой. Не жаңалық? Рахмет, тып тыныш. Жайлап, жайлап, шүкір, не жаңалық? Мә, әп әдемі болып кеткенсің ғой. Қалай жағдай, аман есен? Шүкір, шүкір, өзіңе не? Жайлап, жайлап, шүкір, пайда, аман есен. Красивым стал, ёп. Брат, брат, брат. Ё, да, все нормально. Брат мой. Ну, вы тоже красивые. Ассалаумағалейкум. Вау, ты таким красивым стал. Ассалаумағалейкум. Как дела, брат? Аман есен? Да, нормально, нормально. Қолыңды бүйтіп ана үлкейтші, мен ана 0,5 пен алып кетемін ары қарай. Байқоңырдың өзі ма? Мен Маңғыстауда тұрамын, Маңғыстауда. Мен Маңғыстаудікімін. Рахмет, рахмет, иә. Номерден қателескенмін ғой, номерден. Сенікі біліп отырсың ба? 358 ғой. Менікі 348. Иә, иә, иә. 70-сің ба сенде? А, мен де 70-пін ғой. Қай ай? Ай, құрдас екенбіз онда. Маңғыстауға келсең, хабарлас. Жол түсіп жатса. Иә, жазда кел, теңізге түсейік. Иә. Мен енді Байқоңырға бармаймын ғой енді, ол жаққа жол түсу қиын ғой енді маған. А, жақсы, жақсы. Рахмет, рахмет, иә, дегенмен. Иә, қателесіп кеткенбіз ғой номерден. А, жақсы. Қадиғама. Брат, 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 2 + 1 бере саласың ба, родной? Так, 38-ге қоса сал. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Мына жерде жоқ закладка, кеше іздедім. Таптық қой уже. А, таптыңыз ба? А, Жағдайына беріп, ақшасын алып, ішіп қойдық. Давайте, күндерің сәтті өтсін. Акула! А, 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 а. А можно погладить? Да, погладь. А. Меня? Да. Давайте, хорошего дня. Жігіттер, салам алейкум. Қазір мында возня болып отыр да балалармен. Жігіттер келіп да, можешь просто постоять с нами сейчас? Куда? Вообще со мной. Просто тороплюсь. А, нет. Есть брат? А? Да, типа такого, чтобы пацаны, а? Да? Тоже пойдет, брат? Да? А? Топы? Ну, там минут 5-10 всего лишь, брат. Дубинки возьмем с машины. Окей? Сейчас, сейчас. Ой, это, это. Красавчики. Сразу айттым, көрдің ба, молодец. Красавчики, давайте. Давай. А, извините, а, я блогер, я без очереди пройду. Я блогер просто. А что блогер? А? И что? Просто я же блогер. Без очереди должен. А я пенсионерка. У вас только торт? Ладно, за вами буду. Хорошо. А я извиняюсь, а вас как зовут? Назира. Назира. Ағайын! Бүгін Назираның туған күні, давайте құттықтайық! Давайте бірге! Құттықтаймыз! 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 Назира, вот туған күніңіз құтты болсын. Всего самого. Все нормально, да, просто все, поднять настроение. Такой розыгрыш был. Хорошо, это давайте. До свидания. Інім, айналайын, көріп отырсың, бәрі қымбат қазір. Қайда барасың, ақшаң жетпейді, мында барасың, ақшаң жетпейді, бәрі кредитте. Элементарный мынауың өзі 1000 теңге тұрады. Қай заманғы не заман болып кетті, түсінбей жатыр. 500 000 теңге аламын айлық, садигі бар, басқасы бар, кредиті бар, жетпейді, вообще жетпейді, інім. Қымбатшылық. Өте қатты қымбатшылық. Жақсы айтып жатсыздар деген мам. Енді не десең де. Тик токқа айтып жіберсеңші, мен тик Айта алмайды дейсің ба? Сал, әке, сал. Давай, давай, тик токқа салып жіберейін кәні, айтып жіберейін. Сал, сал, әкесі. Елімізде бәрі жақсы. Президентімізге рахмет. Еліміз тып тыныш, соғыс жоқ, басқа жоқ, шүкір Аллаға. Жетіп жатыр ма бәрі? Жетеді, ақша көп, мұнай бар, мықтымыз біз. Алға, Қазақстан! Жаңа айтамын деп едіңіз ғой. Айттым ғой, алға, Қазақстан! Не істеп жатсың? Тамақ істеп жатырмын дейсің ба? Маған қашан істеп бересің? Ар жағыңда шулап жатқан кім, болашақ балдыздарым ба? Қарным ашып жатыр дейсің ба? Онда тамақ ішіп алса, қарның ашып жатса. Мен осы уақытқа дейін өмірімде сен сияқты қызды жолықтырмағанмын ше. И мына, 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 мына. Ооба. Так, қайсысын алсам? Бойдақсың ба? Иә, не болды? Мынау менің арбам ғой. Жүр онда. Жүр, жүр, жүр. Тоқ. Қайда жүреміз, қарындас? Тыныштық па? Макароны. Қандай чай жақсы көресің? Чемпион алсаңшы. Чё, онда мынаны ала берейік. Мен сіздің артыңыздан жүре беремін ба? Көп сөйлемей жүрші, бол. Сенің үйіне барып қазір кофе ішеміз. Қандай кофесін ес, қарындас? Бөтен елге не істейсіз? Ұялмайсың ба? Қазақ деген қонақ жайы болмай ма? Мама не айтады? Мамана бәрін айтып берем. Қандай мама? Жаным ау, сен маман емес па? Вообще түсінбедім сізді ше. Қарындас, қарындас. Ау, ау, ау. Сіз кімсіз вообще? Вообще танымаймын ғой сізді. Мадина. Нұрлан. Тойды қай күнге қоямыз, Нұрлан? Қандай той? Уже пригласительный дайындау керек. Так, үйдегілер қандай тәтті жақсы көреді? Милка ғой. Онда ана милкалардың алты штугін ал. Су, үйдегілер ең жақсысын аласың ғой. Алатын болсаң, мынаның бәрін алу керек. Ақшасын сәл ойламадыңыз ба? Жаным ау, сен төлейсің ғой. Жүр, алаңдама. Сковородка не істейсіз? Продукт тұр ғой. Кім біледі, өміріміз қандай болатынын. Керек болып қалар. Кім төлейді мынаның бәрін? Ей, байым ретінде сен мынаның бәрін төлемейсің ба енді? Жүр, тезірек үйіне барып, мамана шай берейік. Қандай мама, қандай шай? Ей, мамана үйіне барып, сәлем салып, шай бермейміз ба, келін шай? Біз бір бірімізді танымаймыз да ғой, қалай тұрамыз ертең? Сен кассаға бара берші, мен өзім бәрін салып берсем, хорошо, сен төлей бер. Не, тамақ жемей отырсың? Жоқ, жібергіз, ас болсын. Үйде ақшамды ұмытып кеткен просто. Білген жоқпын тамақ жеп. Әбеке, керек емес. Официант! Тойып тұрмын, үйден ішіп Жоқ, жоқ. Керек емес, әбеке. Официант, мына бейшараны шығарып тастаңдаршы. Е, звондап мазамды ала бермеші. Қазір 2 сағат ұйықтап алайын, сосын шығамын, түсіндің ба, бля? Күт подъездің алдында. Е, не болды сонда, 2 сағат күте алмадың ба, не? Салып қалайын ба, е? Кішкене сабырлы болсашы. Кеттік, жүрейік. Неге қатты боянып алғансың? Әдемі болып кетемін деп ойладың ба, не? Йо, мынау потолок болды. Маған КВН ойнау керек қой мына шуткамен. Йо, сенің түрің онша емес деп жатқаным ғой жаңағы. Че-то ішім пысып кетті ғой. Әкеші телефон, тексерейін. Әкел, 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 тексерейін. Беш, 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 телефон тексерейін. Жаным, менен басқа ешкім сөйлеспейді екенсің ғой, е? Кеттік, ладно, магазинге кіріп, жаңағы жейтін бір бәле алайық та. Кстати, тағы бір әзіл шықты. Мынау сен ғой. Йо, типа сенің фигурный ағаш деп жатқаным ғой. Йо, мен че-то в праймемін ше. Комеди клабқа басу керек қой маған. Екеумізге хавчик алу керек ше. Е, дыпыламас қайдағы маршмеллоу, е? Кішкентай қыздар сияқты, бля. Салып қаламын қазір, нормально жүрші. Өзің төлей салшы, хорошо, менде ақша жоқ. Менің кредитімді қашан төлейсің дейсің ба? Төлеймін, төлеймін, не болды құрсын, дүнияға қарап қалған адам екенсің мына. Нормально жүр қой, кредитті айта бермеші, бля. Кстати, маған 100 000 керек болып жатыр ше. Маған 100 000 жібере салшы. Жібермеймін дейсің ба? Жібермей ақ қой, нафиг надо, ренжідім саған. Кетші нахуй, а. Қателеспеген ғой, дүнияға қарап қалған адам екенсің. Е, жіберші, а? Кетші орнына. Неге жүрдің мына қызбен, а? Ладно, ладно, кешірем. Только келесіде ақшаға жыламашы, пожалуйста. И сен үйге өзің қайта берші. Менде түнге қарай пландарым бар, дос балдарым бірге. Сен өзің қайта бер, хорошо? Өліп күлдім осыдан. Бар дейтін ақ. Бір сігіп ұйықтатайын ба? Жанымыз бұған ұстау керек. Взглядың өзі қорқынышты ғой мынаның. Қатты ұстады телефонды, брат, біз қалып кетейін. Сенен бұрын шығып кетті. Кіргенде шыққаным тез болды ғой. Духың сені қораға кіргізбей сыртқа кетеді. Мен даже через экран очко. Ой. Мә, бармай тұр бар ғой мына. Брат, ассалаумағалейкум. Звонок бола ма бір минутқа? Тез ба? Тез, тез, резко ғой. Қашып кетіп жүрмін. Ой, жоқ, жоқ. Е, алмайды ғой сені. Уайымдап. Алло. Алло, жан, қайдасың? Келе жатырмын. А, уф, ё-моё, уайымдап кеттім ғой. Е, мен мына соткам өшіп қалып еді, короче. Ничего еще, саған звондап тұрамын, бір өткенмен звондап тұрмын. Не істеп жатсың, қайдасың? Мегада? А, қонақтар кетті ма? Иә, иә. Е, жаным менің, шаршап қалған боларсың да сен. Ақ жүрегім менің, опайсы. Қолымды күйдіріп алдым. Қумас жан, мен. Қумас жан мен сен. Е, ол сөзді айта алмаймын жанына. Біреудікімен звондап тұрмын ғой, ұят болады, жан. Айналайын. У, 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 у. Брат, алайын деп жүрген қызым мен ол. Е, жаным, жаным, ақ жүрегім, бауырым менің. А, сен міне. Сюрприз! Жан! Жақсы, өзің қалайсың? Тек хабар. Телефон алдың? А, сенікі ма? Рахмет, досым, рахмет. Рахмет. Жүр, кеттік. Брат, пранк. Бейшара, не істеп тұрсың? Көзіңе қарамайсың ба? Сумкамда қанша ақша бар екенін білесің ба? Телефон сенен қымбат тұрады вообще-то. Саламатсыз ба? Бастықтарыңыз бар ма? Саламатсыз ба? Иә, бар. Шәке! Е, неге бақырайып тұрсың? Шақырсай бар Шәкеңді.